Қайырлы күн, қыздар, қалдарыңыз қалай? Жағдайларыңыз жақсы ма? Мен естіп тұрсыздар ма? Дауысым жақсы шығып жатыр ма? Қыздар қосылып жатыр екен, өте қуаныштымын. Дауысым естіліп тұр ма, қыздар? Диетада салмақ тастап, одан бір веста тұрып қалса не істеуге болады, деді. Сіз сонда диета ұстап жүрсіз ба? Диета ол уақытша ғана ғой. Мысалы, оны сіз бір апта ұстауыңыз мүмкін. Бір аптадан соң бәрі срыв болады сізде. Сосын сіз аласта кәдімгідей қарапайым тамақ жеген кезде сізде салмақ қосылады. Диета ұстаудың қажеті жоқ, тек қана дұрыс тамақтану керек. Сонда сізде салмақ қосылмайды ары қарай. Тұрып қалғанның өзінде де, егер сізде объем кетіп жатқан болса, объем тоқтаған кезде міндетті түрде салмақ өз қалпына келеді. Жайлап түсетін болады, уайымдамаңыз. Естіліп тұр дейді қыздар, бүгін біздің тақырып жүктілік кездегі дұрыс тамақтану. Түсінікті, иә? Барлығына естіліп тұрған болса тіптен жақсы, онда біз бастай берейік. Алдағы уақытта міндетті түрде жаңағы сіздерге тапсырма берілетін болады. Сол тапсырманы міндетті түрде орындау керек болады. Сол үшін соңына дейін көріңіздер. Қыздар, дұрыс тамақтануда жалпы жүкті әйел міндетті түрде біз айтып жатамыз ғой. Ол жүкті болғандықтан екі адамның тамағын жеу керек деген сияқты, ол дұрыс пікір емес. Міндетті түрде олай тамақтанудың қажеті жоқ. Қазір мен сіздерге бірнеше жаңағы правилаларын айтып өтейін, иә. Дұрыс тамақтанудан алдын нелерге мән беруіміз қажет, қандай ұстанымдарды ұстануымыз қажет, сол жайлы қазір қысқаша айтып өтетін боламын. Бірінші мәселе, егер сіз артық салмақ қосқыңыз келмесе, жүктілік уақытының өзінде сіз ұйқыңызды дұрыстауыңыз қажет. Яғни ұйқыңыз, сізде жүкті әйелдің ұйқысы 8-9 сағат, күнделікті 8-9 сағат. Яғни түнгі сағат 10-11-де ұйқыға жатуыңыз керек, таңертең сағат 8-9-да ұйқыдан оянуыңыз қажет. Түсінікті, иә? Бұл бірінші мәселе, қыздар. Екінші мәселе, мына таза ауа мәселесі. Яғни біз айтып жатамыз, жүктілік кезінде енді сіз жаңа декретке шықтыңыз, содан соң өзіңіздің квартираңыздан шықпай, тек қана үйде отыруға болмайды. Міндетті түрде жүкті кезде таза ауаға кемінде күніне 2 сағаттан шығып отыру керек. Бұл екінші мәселе. Яғни күнде сіз кислородное голодание, яғни балаға жағы ауаның жетіспеушілігі болмас үшін, иә, сіз міндетті түрде күнделікті 2 сағат далада, таза ауада жүруіңіз қажет. Бірден 2 сағатқа жоқ болып кету емес, қыздар. Сіз таңертең бір мезгіл шығыңыз, жарты сағат, обедте шығыңыз, кешке шығыңыз, иә, солай 2 сағат күніне таза ауада жүруіңіз қажет. Толықсып кетіпсіз ғой, дейді. Иә, әрине, енді иншалла бір айдан соң босанам. Бұл білесіздер, баланың салмағы, иә. Сол себепті ол қалыпты жағдай. Жүктілік кезде норма, қыздар, 12-14 килограмм салмақ қосу. Ол норма болып саналады. Ертең босанғаннан соң жаңағы салмақ, артық салмақ бір 3-4 килограмм ғана болады. Одан артық салмақ болмайды. Үшінші мәселе, қыздар. Былай айтамыз ғой, біз жаңағы корсет киюге болады ма, немесе аяққа чулки киюге болады ма жүкті кезде деген сияқты, иә. Егер профилактика ретінде сіз жаңағы бандаж деп айтып жатамыз ғой, иә, екінші үшінші триместрда сіз кисеңіз болады. Яғни 6 ай, 7-8-9 айларда сіз бандаж кисеңіз болады. Мына ішіңізді
төмен қарата жағы түсіп тұратын болса, немесе сіздің беліңіз ауыратын болса, я, немесе аяқта варикоз болатын болса, онда сізге міндет түрде бандаж да кию керек, және де чулки болады, я, аяққа нагрузка түспес үшін, варикозыңыз ары қарай дамып кетпес үшін, міндет түрде біз чулкиді да киеміз профилактика ретінде, бандажды тағып жүреміз. Кей азаматшалар болады, таңнан кешке дейін аяғында тік тұрады, я? Жұмыс жасайды, яғни аяғында тік тұрып, бір нәрселер пісіруі мүмкін, немесе бір нәрселер сатуы мүмкін, базарда тұруы мүмкін. Оның барлығы біздің аяққа да нагрузка, белге де нагрузка. Сол себепті профилактика ретінде бандаж та киюге болады, чулки та киюге болады, қыздар. Жүкті әйелдер міндетті түрде осы мәселені есте сақтаймыз. Егер кимейтін болсаңыздар, сіздің беліңіз әрі қарай да аура береді, және де аяғыңызда варикозыңыз шығып кетіп, ертең босану кезінде сізге қиыншылықтар тудыруы мүмкін. Енді қазір мына жерде қыздар сұрақтарыңызды сіздер қоя беріңіздер. Қазір мен бүкіл жүкті әйелдердің тамақтануы туралы айтып алайын, содан соң сіздердің сұрақтарыңызға міндетті түрде жауап беремін. Түсінікті, иә? Енді тамақтануға келетін болсақ қыздар, жалпы қалай жүкті әйелді қалай салмақ қосып алмау керек, қалай тамақтану керек деп айтып жатамыз, иә? Жүкті әйел бірінші триместрда, яғни бірінші, екінші, үшінші айда жүкті кезінде ол қарапайым күнделікті қалай тамақтанып жүр, дәл солай тамақтана береді. Ешқандай артық тамақ жеудің қажеті жоқ. Өйткені ол кезде бала әлі тіптен кішкентай, иә, оның әлі салмағы да жоқ та, былай айтқан кезде. Ол 6 айынан бастап әрі қарай өсе бастайды, жылдам өсе бастайды. Оған дейін сіздің ішіңізде білінбеуі мүмкін. Сол себепті бірінші триместрде қарапайым күнделікті, мысалы, әйел азаматына 1800-2000 калория тамақтану керек болатын болса, дәл солай сізде тамақтана беретін боласыз. Екінші, үшінші триместрда, яғни 6 айдан бастап, немесе 5 айдан бастап, я, 9-шы айға дейін, босанғанға дейін, сіз өзіңіздің тамағыңызға, яғни өзіңіздің күнделікті тұтынып жүрген калорияңызға қосымша 300-400 калория қосуға болады. Яғни, қараңыз, егер сіз қазір 2000 калория тұтынып жүрген болсаңыз, я, дұрыс тамақтанумен 2000 калория тұтынып жүрген болсаңыз, онда 6 айынан бастап, әрі қарай сіз 2400 калория тұтынсаңыз болады. Өйткені баланың жаңағы өсу процесі басталады, я, сізге көбірек тамақтану керек болатын болады. Бірінші триместрда сіз күніне 4 мезгіл тамақтанатын болсаңыз, екінші, үшінші триместрда сіз 5-6 рет тамақтануыңыз қажет. Бірақ тамақтың сапасына қараймыз, қыздар. Тамақтың сапасы жаңағы жай ғана сіз бургер, чикен, немесе пицца олай емес, қыздар. Табиғи тағамдар болуы қажет, соған мән беруіміз қажет. Енді қараңыздар, қандай тамақтарды жеген абзал, я? Бірінші триместрда білесіздер, өте қиын өтеді, көп әйелдерде өте қиын өтеді. Токсикоз болады, я? Не үшін токсикоз болады? Өйткені сол әйел азаматының ағзасы таза емес, яғни токсиндар шығады, да, оның барлығы шығып кету үшін сіз жаңағы жүрегіңіз айнуы мүмкін, тамақты жегіңіз келмеуі мүмкін, немесе қандай да бір сізге иістер ұнамауы мүмкін, дәмдер ұнамауы мүмкін, немесе именно бір тамаққа былай қадалып қалуыңыз мүмкін, да, немесе әші жегіңіз келуі мүмкін, жаңағы тұздалған қияр деген сияқты, да, немесе тәтті жегіңіз келуі мүмкін, торт, там выпечкалар жегіңіз келуі мүмкін, да, ол бірінші триместрда, я, бірінші, екінші, үшінші айларда сондай сізде проблемалар болуы мүмкін. Ол кезде, қыздар, біз рационға жаңағы сүт өнімдері, ет өнімдерін көбірек қолданудың қажеті жоқ. Бірінші триместрда шамаларыңыз келгенше біздің жаңағы тағамдарымыздың барлығы дәруменге бай болуы керек. Яғни дәруменге бай деген қандай тағамдар, я, ол көбінесе мына жеміс-жидектер. Жеміс-жидектерден компот жасаңыздар, жаңағы соковыжималка болатын болса, содан согын шығарып ішіңіздер. Өте көп дәрумендер біздің ағзамызға бірінші триместрда өте көп қажет. Солай сіз өзіңіздің токсикозыңызды басасыз. Одан бөлек, қыздар, мына дәнді дақылдар, я, ботқалар жасаймыз, мысалы каша жасауымыз мүмкін, немесе жаңағы сорпалар жасауымыз мүмкін, әртүрлі чечевичный суп деп айтып жатамыз, немесе борщ жасауымыз мүмкін. Оның барлығын етсіз жасайсыз, яғни етті өте аз мөлшерде қолданасыз, сонда сіздің жаңағы токсикозыңыз басылады, яғни жүрегіңіз айнып кетпейді, немесе жаңағы жегіңіз келмей қалмайды, да, немесе үйісі ұнамай қалу деген
деген нәрсе болмайды. Түсінікті, иә? Түрлі-түрлі шырындар, жеміс-жидектерді көбірек жейсіз, көкөністерді көбірек жейсіз, оның барлығы сізде токсикоздың жағы ықпалын төмендетеді. Яғни сізде токсикоз болмауы да мүмкін. Тіптен керемет болады, егер болмаса. Жеміс-жидектер, көкөністер, және де дәнді дақылдар, иә, сіз ботқа дайындайтын болсаңыз, яғни таңғы уақытта сіз каша деп айтамыз ғой, дайындағанның өзінде де сіз ол кашаны міндетті түрде суға қайнатып алуыңыз керек. Түсінікті ма? Не үшін суға? Өйткені егер сіз оны сүтке пісіретін болсаңыз, ол сіздің жүрегіңізді жаңа көтеріп жіберуі мүмкін. Сол себепті барлығын сіз суға пісіріп аласыз, буға пісіріп аласыз, я немесе жаңағы пешке деп айтып жатамыз. Солай дайындап жеуіңіз қажет. Ол бірінші триместр қыздар. Ол жерде көбінесе жеміс-жидектерге көбірек жаңағы назар аударыңыздар. Сонда сізде токсикоз жеңіл өтеді деп айтсам да болады. Екінші триместр қыздар, екінші триместрда бізде ең спокойный триместр деп айтамыз, я. Екінші триместрда бала жайлап дами бастайды, я. Сол кезде көбінесе біз жаңағы темір мен фолий қышқылы соған мән беруіміз қажет. Яғни сіз жүкті болдыңыз ба, бірден сіз фолий қышқылын ішесіз, я. Фолий қышқылын негізі жаңағы жүктілікті жоспарлап жатқан кезде 3 ай бұрын бастап ішу керек. 400 микрограмм болады. 400 микрограмм деп сыртында жазылып тұрады қыздар. Соған мән беріңіздер. Вот соны сіздер ішіп бастайсыздар. Егер сіздер пландап жатқан болсаңыздар да беременностьте, а пландамай бірден көтеріп қойған болсаңыздар, онда да сіздер оны ішіп бастайсыздар. Бастапқы 3 ай. Түсінікті ма? Оны сіз профилактика ретінде 400 микрограммын ішесіз күнделікті қыздар. Одан соң екінші триместр басталды. Екінші триместрда да осы фолий қышқылына бай тағамдар және де темірге, иә, железо деп айтып жатамыз. Соған бай тағамдарды жеуіміз қажет. Енді сіздер сұрауларыңыз мүмкін, ол қандай тағамдар, иә, ол қандай тағамдар мысалы да. Оның ешқайсысы да сіздің артық салмағыңызға ықпалын тигізбейді, еш уайымдамаңыздар. Мен қазір сіздерге айтамын, соны сіздер жазып алсаңыздар да болады, иә, мына қараңыздар. Темір, яғни сүтті тағамдарда да темір бар. Я, түсініксіз болып қалуы мүмкін, бірақ шынында да сүтті тағамдарда темір бар. Етті тағамдар, яғни ол құстың еті болуы мүмкін, ол балық болуы мүмкін, ол қарапайым қара кесек ет болуы мүмкін, я, ода да өте көп темір бар қыздар. Оны да міндетті түрде өздеріңіздің рациондарыңызға қосыңыздар. Екінші триместр бұл қыздар. Темір, жаңағы сүт, ет, балық, я, жаңағы үйдің үй құстары деп айтып жатамыз ғой, енді тауық, үйрек, үндік деген сияқты, я, сондай жаңағы еттерді көбірек тұтынғандарыңыз абзал. Оның барлығы мына біздің табиғи өнімдер болғандықтан біздің ағзамызға сіңілуі жаңағы 100% сіңеді да. Ал сіз қандай да бір бургер немесе фастфуд да енді жейтін болсаңыз, ол сіздің ағзаңызға 100% сіңбейді. Сол себепті сізде артық салмақ пайда болады. Ал осындай табиғи тағамдарды көбірек жейтін болсаңыздар, онда сізде артық салмақ пайда болмайды. Тек баланың салмағы ғана өсетін болады қыздар. Одан соң қыздар, мына айтамыз ғой, әртүрлі жағы жасыл жапырақтар деп айтып жатамыз. Ол капуста болуы мүмкін, ол болгарский перец деп айтып жатамыз, жасыл овощи. Түсінікті деп ойлаймын, я, көкөністер. Фрукты, овощи міндетті түрде рационда болуы керек. Ол темір бар. Алмада да темір бар, қыздар. Алманы қарасаңыздар, жеген кезде, даже бананда да бар, да, темір. Жеген кезде қарайып кетеді. Байқасаңыздар, я, егер табиғи болатын болса, тез қарайып кетеді. Ол дегеніміз, оның құрамында темір көп деген сөз. Сол себепті еш қорықпай жей берсеңіздер болады. Овощи, фрукты міндетті түрде рационға көбірек қосыңыздар. Көбірек көкөністерден салат жасап жеңіздер. Бұл екінші триместр, қыздар. Одан соң сіздер жаңағы мен айттым ғой, бұның барлығында темір өте көп. Осыларды жейміз. Одан соң фолий қышқылы, иә, фолиевая кислота қандай тағамдарда бар? Қараңыздар, қызанақ, яғни помидор. Помидорды да біз қолдануымыз қажет. Бірақ помидорды көп қолданудың қажеті жоқ. Изжога тудыруы мүмкін. Жаңа жүкті әйелде изжога болуы мүмкін, да? Сол себепті қыжыл деп айтамыз, иә. Сол себепті қызанақты шамаларыңыз келгенше, бірақ күнделікті қолданып отыруға тырысыңыздар. Одан бөлек жұмыртқа, бауыр, яғни малдың бауыры, иә, ода темір де көп, ода фолий қышқылы да көп қыздар. Бауырды міндетті түрде күнделікті тағамға қолдансаңыздар болады. Екінші триместр қыздар мен айтып жатқан. Одан соң қызылша, қырыққабат, иә, тоже
қызылшада да фолиевый қышқылы бар, және де қырық қабатта да фолий қышқылы бар. Екеуін де міндетті түрде күнделікті қолдануға тырысыңыздар, салат жасасаңыздар болады қыздар. Қызылшадан да бір күн жасаңыз, бір күн қырық қабаттан жасаңыз, иә. Сонда сізге мына сырттан келетін дәрумендердің, яғни дәрілік препараттарды ішудің ешқандай қажеттілігі болмайды. Тек өзіңіз жаңағы дұрыс тамақтану арқылы өзіңізге қажетті витаминдерді сіз сол тағам арқылы ғана алып отырасыз. Соның өзі сізге жеткілікті болады. Байқасаңыздар, көп жаңағы нутрициологтар болуы мүмкін, немесе білмеймін, бір маркетинговый план жаңағы орындау үшін көптеген сондай маркетологтар болуы мүмкін, иә. Сіздерге жүкті әйелдерге де ішуге болады, мына дәріні алыңыз, ана дәріні алыңыз, мына витаминді алыңыз деп айтып жатады да. Сізде жаңағы темір аз екен, мынандай препарат алыңыз, немесе йод аз екен, мынандай препарат алыңыз, немесе комплекс бар дейді, там 20,000, 30,000, 40,000, 50,000, білмеймін. Вот солай айтуы мүмкін да. Оның ешқайсысының қажеті жоқ қыздар. Самый оптимальный вариант ол мына қарапайым дәріханалар бар ғой, сол жерде жаңағы жүкті әйелдерге арналған қымбат емес, арзан жаңағы поливитаминдер бар. Поливитамин болғанда оның ішінде темір өз деңгейінде, йод өз деңгейінде, жаңағы басқа да дәрумендер өз деңгейінде құрамында бар. Соны ішкені жеткілікті. Артық қылам деп тыртық қылып алмаңыздар қыздар. Артық жаңағы мынау бүйтіп айтты, анау бүйтіп айтты деп олай тағамдарды, әртүрлі дәрумендерді ішудің қажеті жоқ. Тек қана өзіңіздің жаңағы гинеколог дәрігеріңіз жазып берген дәріні ғана ішсеңіз жеткілікті. Өйткені сіз әр жаңағы ай сайын анализ тапсырасыз, дұрыс па? Сол жерде сізде қандай да бір дефицит болатын болса, мысалы гемоглобин түсіп кеткен болуы мүмкін да, сізге пәленбай дәрілерді ішудің қажеті жоқ. Тек қана сол именно сол гемоглобин ба, соны көтеретін дәріні сізге өзіңіздің гинекологыңыз да жазып береді. Сол жеткілікті. Ең басты рационды дұрыстаңыздар. Жарайды ма? Ал жаңағы өздерінің продукциясын сіздерге пихать етіп деп айтамыз ғой енді, грубо, иә. Солай соларды ішу арқылы өзіңіздің денсаулығыңызға да, баланың денсаулығына да кері әсерін тигізіп алмаңыздар. Түсінікті, иә қыздар? Осы тағамдарды екінші триместрда міндетті түрде көбірек қолданыңыздар. Енді үшінші триместрда қалай біз тамақтануымыз қажет деп айтып жатасыздар. Үшінші триместрда біз жаңағы ауыр, калориясы жоғары тағамдарды жеудің қажеті жоқ. Яғни ет болатын болсын, құс еті болатын болсын, балық болатын болсын, оның барлығын сіздер түскі уақытта, иә, түскі уақытта дейін жесеңіздер болады. Яғни обед тамаққа жесеңіздер болады, ал кешкі уақытқа ондай ауыр тағамды жеудің қажеті жоқ. Өйткені баланың салмағы өсіп кетуі мүмкін. Сіз нан жесеңіз де, жаңағы қара нан деп айтып жатамыз ғой, злаки, иә. Сондай нан жесеңіз де, сіз оны түскі уақытта жеуіңіз қажет. Кешкі уақытта шамаларыңыз келгенше айран ішіңіздер, жаңағы көкөністерден салаттар жасап жеңіздер, иә. Солардың өзі сізге жеткілікті. Йогурт, творог деп айтып жатамыз, иә, ақуызға бай тағамдар. Соларды жеңіл-желпі тамақтанған абзал. Өйткені сіз кешке тойып тамақтанып алатын болсаңыз, сізде қыжыл пайда болады. Изжога деп айтамыз, иә. Қыжыл пайда болған кезде сіз білесіз, жатамайсыз, әрдайым жүрегіңіз мына жері көтеріліп тұрады. Енді менде дейді, қыжыл болған кезде не істеуім керек, не ішсем болады деп айтып жатады. Көбінесе мына минералды сулар. Яғни минералды болғанда біз айтамыз ғой, есентуки, боржоми, газдалған сулар, иә. Соның газын шығарып тастаймыз. Газын шығарып тастаймыз да сол суларды ішеміз. Соның өзі сізге жақсы көмектесетін болады, мына изжоганы басуға. Одан соң тамақ жеп болған соң міндетті түрде біз прогулкаға шығып қайтуымыз қажет. Таза ауаға шығып қайтыңыздар. Сонда жаңағы жеген тамақтарыңыз жақсы сіңетін болады қыздар. Соны есте сақтаймыз. Енді жаңағы сұрайсыздар ғой. Мынандай сұрақтар бар да, мысалы жүкті кезде мен жаңағы баламның салмағы өсіп кетпейді ма, менің салмағым өсіп кетпейді ма, әртүрлі диеталарға қалай көз қарасыңыз қалай деген сияқты, иә. Ешқандай диета ұстаудың қажеті жоқ, болмайды қыздар. Ешқандай диета, өйткені не үшін? Ол сіздің ағзаңызға стресс, одан соң баланың ағзасына стресс.
түсінікті ма? Ешқана диета ұстамайсыздар, тек қана дұрыс тамақтанасыздар. Соның өзі сізге жеткілікті. Жаттығу жасауға болады ма дейді, немесе жаңағы ауыр жұмыстарды жасауға бола ма дейді, жоқ, болмайды. Сіз жаттығу жасай алмайсыз, өйткені ол сіздің жаңағы балаңызға да зиян, сізге де зиян. Мысалы, адам еңкейіп тұрып, бірінші-екінші триместрда еңкейіп, сіз пол жуатын болсаңыз да, ол кислородное голоданиеге алып келуі мүмкін екен. Сол үшін абайлап, асықпай, жайлап, күнделікті тірліктеріңізді жеңіл-желпісін орындаңыздар. Бірақ қатты нагрузка ішке түсіруге болмайды, қыздар, соны ескеріңіздер. Енді мынандай сұрақ бар екен. Бойым 178, салмағым 92 кг. Жүктілік кезде балаға әсері болады ма депті. Жүкті әйел, енді мына жерде қараңыздар да, бойы мен салмағы сәйкес келіп тұрған жоқ, иә? Салмағы өте жоғары. Толық әйел мен баламды жаңағы аман есен денсаулығып дүниеге әкеле аламын ба деген сияқты сұрақ қой енді бұл жерде. Бұл жерде былай жауап беруге болады. Енді көп әйелдер жаңағы толық салмақпен де босанып жатыр, аман есен, баласы да, өзі де аман есен. Бұл жерде бір ескертсе кететін жағдай, ол мына ананың денсаулығы. Ана ертең босанады, дұрыс па? Ол өте жаңағы қауіпті жағдай. Біріншіден, сіздің қан қысымыңыз жоғарылап кетуі мүмкін. Артық салмақ, білесіздер, қан қысымын жоғарылатады, иә? Давлениені көтеріп жіберуі мүмкін. Екіншіден, сізде қант диабеті пайда болуы мүмкін. Білесіздер, қант диабеті передается по наследству, по генам деп айтамыз ғой, иә? Жаңағы балаға да ол өтіп кетуі мүмкін. Сізде қант диабеті болса, балаға да өтіп кетуі мүмкін. Сол себепті сол нәрсені ескереміз. Одан соң қанның қоюланып кетуі. Қан қоюланған кезде біздің мына жүрекке толықтай қан жаңағы жүрмей қалады да. Сол кезде де уже кислородное голодание болып, ол балаға да әсер етуі мүмкін, ол сіздің денсаулығыңызға да әсер етуі мүмкін. Тромбоз деп айтып жатамыз, иә? Жүкті әйелдерге жазып беріп жатады ғой, қанды сұйылту препараты. Көбінесе сондай жаңағы салмағы жоғары әйелдерге де жазып беріп жатады. Соны міндетті түрде жаңағы қолданып отыру қажет. Одан соң мына біздің жаңағы зәр шығару органдар деп айтып жатамыз ғой, ол бүйрек, мысалы, иә, бүйрек. Соның өзіне де сіз нагрузка түсіресіз. Бүйректің жұмыс жасауын нашарлатады. Артық салмақ бүйректің жұмыс жасауын нашарлатады. Сол проблема да сізде болуы мүмкін. Сол себепті олай артық салмақпен шамаларыңыз келгенше жүктілікке дейін дұрыс тамақтану арқылы, жаттығу жасау арқылы, физнагрузканы қосып отыру, ол би болсын, ол шак болсын, ол тазауада жүру болсын, бірақ солай салмақты өз қалпына келтіреміз. Енді не жеуге болмайды деп сұрауларыңыз мүмкін. Енді ол барлығына белгілі. Мысалы, сіз фастфуд жейсіз, дұрыс па? Оның құрамында маргарин болады. Ол маргарин ертең сіздің де денсаулығыңызға, баланың да денсаулығына кері әсеріне тигізеді. Яғни бала өсіп кетуі мүмкін, дұрыс па? 4,5 килограмм болып кетуі мүмкін, 5 килограмм болып кетуі мүмкін. Оның барлығы бізге сіздің босануыңызға да кері әсерін тигізуі мүмкін, және де балаға да кері әсерін тигізуі мүмкін. Одан бөлек тәтті жаңағы тоқаштар, иә, қанты бар тағамдарды шектеңіздер. Мүлдем жемеңіздер деп айтпаймын, болады, жеріктік болады, иә. Жейсіздер, жеріктік кезде жейсіздер, бірақ оны да көп мөлшерде емес, аз-аздан жеріктікті басу үшін жесеңіздер болады. Жағы тұзды, әші тағамдар деп айтып жатамыз, иә, соленые огурцы дейміз, немесе білмеймін, квашеная капуста деуіміз мүмкін. Оның барлығы тұзы көп болғандықтан ол сіздің организмда тұзды задерживает. Яғни тұз біздің организмда суды ұстап тұрады, яғни сізде ертең отек болып кетуі мүмкін. Ісіну, яғни аяқтарыңыз ісініп кетуі мүмкін, денелеріңіз ісініп кетуі мүмкін, иә. Оның барлығы сіздің босанып жатқан кезіңізде кері әсерін тигізуі мүмкін. Сол себепті нежелательно. Аз-аздан енді жеріктікті басу үшін қолдануға болады. Тәтті тоқаштар, торттар, маргарині бар тағамдар, сосын қуырылған тағамдар. Қуырылған тағамдардың өзінде де сіз қандай майға қуырасыз. Рафинатталған майлар нежелательно жаңағы қолдануға, иә, қуыру кезінде. Сосын былай жазылып тұрады, оливковое масло қуыратын болсаңыз, оливковое масланың сыртында для жарки деп
специально жазылып тұрады. Вот сондайды алсаңыздар болады. Ал сыртында ондай жазуы жоқ, не рафинированный болатын болса, сіз оны тек қана салаттарға қолдансаңыз болады, бірақ оған қуыруға болмайды. Сол нәрсені де міндетті түрде ескеру керек. Қарапайым, сіз ағмайға тамақ жасап жегеннің өзі сіздің ағзаңызға зиян тигізуі мүмкін. Енді айтамыз ғой, осынша жыл, мысалы, біздің ата-бабаларымыз сондай тағам мен тамақтанды ғой, еш нәрсе болған жоқ қой. Неге болмайды деп айта бересіздер, дейді да. Енді көбісі сөйтіп айтады. Мысалы, майды да жеді, маргаринді да жеді, жаңағы андай майларды да қолданды, тәттіні де, қантты да жеді, еш нәрсе болған жоқ қой деген сияқты. Оның барлығы не үшін жасалып жатыр? Оның барлығы на профилактика үшін жасалып жатыр. Енді ата-бабаларыңызға сіз бір қарап көріңіз. Біреу толық болуы мүмкін, біреуінде қант диабеті болуы мүмкін, біреуінде жаңа сахар, иә, біреуінде қан қысымы жоғары болуы мүмкін, біреуінде бүйрегімен проблема болуы мүмкін, біреуінің бауырымен, иә, цирроз печени болуы мүмкін, біреуінде жаңағы асқазан ішек язвасы болуы мүмкін, гастрит болуы мүмкін. Дұрыс па? Дұрыс қой, иә. Сондай проблемалар бар ма? Ол мысалы да ата-бабаларыңыздың кезінде болған шығар. Вот сол нәрсенің барлығы сізде болмасын деп айтылып жатқан сөздер бұның барлығы. Сіз қазір болашақ анасыз, немесе шынымен де ана шығарсыз да қазір. Бұның өзі сіз қазір өз балаларыңызға дұрыс тамақтануды үйретуіңіз қажет. Сіз өзіңіз дұрыс тамақтануыңыз қажет, сіз ата-енеңіз дұрыс тамақтануы қажет. Вот сонда сіздердің бала-шағаларыңыз, өзіңіз, ата-енеңіз әдемі қартаятын болады. Яғни ешқандай әжімсіз, иә, енді ол әжім жас келе пайда болатын нәрсе әрине, бірақ жастайынан 30 жасындай, бір 50 жасындағы сияқты түрмен жүрмейтін болады қыздар. Түсінікті ма? Сол үшін сіздерге шамаларыңыз келгенше дұрыс тамақтаныңыздар деп айтып жатамыз. Барлығы түсінікті болатын болса, қыздар, мен сіздердің сұрақтарыңызға жауап берейін. Қандай сұрақтарыңыз бар? Не түсініксіз болып жатыр? Қойсаңыздар. Мен қазір көрейін сұрақтарыңызды. Менің марафоныма қатысып жүрген қыздар араларыңызда болатын болсаңыздар, сіздерге не түсініксіз марафонда, сол жайлы айтсаңыздар. Енді қыздар, мен қазір эфирді сақтап қоямын, немесе YouTube-қа сақтауым мүмкін, YouTube каналымда ссылкасын өзім сторисқа салам. Сол жерден көрсеңіздер болады. Сол сақталған осы эфирдің астына маған сіздердің өздеріңіздің салмақтарыңызды және бойларыңызды жазып жіберсеңіздер, иә, көрейін, қанша адамда артық салмақ бар, сізде артық салмақ бар ма, жоқ па, соны да бір зерттеп, өзім үшін зерттеп көргім келіп жатыр. Сол себепті соны жазып жіберсеңіздер. Егер артық салмақ болса, мүмкін тек қана сізде артық салмақ болуы мүмкін, семіздік болмауы мүмкін да, жаңағы бірінші дәрежелі семіздік, екінші дәрежелі семіздік, үшінші дәрежелі семіздік деп айтып жатамыз ғой, солар болмауы мүмкін. Ондай жағдайда артық салмақтан арылу өте жылдам болуы мүмкін. Ал уже семіздікке өткен кезде салмақ, ол уже жаңа қиында болады артық салмақты арылу. Түсінікті ма, қыздар? Қазір мен сақтап ссылкаға міндетті түрде өтуді ұмытпаңыздар. Барлығы түсінікті болатын болса, сұрақтарыңыз жоқ болатын болса, мен эфирді аяқтайын. Тәбетті қалай азайтуға болады, дейді қыздар. Тәбетті сіз былай ғой, таңнан кешке дейін сіз Инстаграм шұқыламауыңыз керек, Инстаграмдағы тәтті тағамдарды көре бермеуіңіз керек та, бірінші. Егер сіз солай жасайтын болсаңыз, сіз жаңағы тек қана ойыңыздың барлығы тамақ болып кетеді. Ойыңызды ауыстырыңыз, кітап оқыңыз, таза ауада жүріңіз, үйіңіздің шаруасымен айналысыңыз, бала-шағаңыздың шаруасымен айналысыңыз, иә. Одан бөлек жаңағы өзіңізді дамытуға әрекет жасаңыз. Мүмкін салонға барарсыз, мүмкін жаңағы шашыңызды өзгерту, енді тырнақ, көз, қас деген сияқты өзгерту, соларды жасауыңыз мүмкін да. Сол кезде бірінші айнаға қараңыз, өзіңіздің денеңізге қараңыз, иә. Денеңізге қарап, мен толықпын ба, семізбін ба, ішіңізге бүйтіп қараңыз да, сол кезде уже жаңағы тамақ тыйылады. Егер сізде артық салмақ болатын болса, тамақтың өзі тыйылады. Көбірек су ішіңіз. Және де дұрыс емес тамақтарды көбірек жеген сайын, оны сіз жей бергіңіз келе береді. Ол жаңағы привыканияны тудырады. Адам постоянно сол нәрсені жегісі келе беретін болады. Сол үшін шамаңыз келгенше жаңағы пайдалы майлар, яғни ол жаңғақтар болуы мүмкін, соған алмастырасыз. Және де тәтті тағам жегіңіз келген кезде фрукты бар, суха фрукты бар, солардан компот жасаңыз. Міндетті түрде газдалған су ішудің қажеті жоқ, қыздар. Және де бір ескере кететін жайт, жүкті әйелдер
сіздерге мүлдем шылым шегуге де болмайды, ішімдік ішуге де болмайды, спиртной білесіздер, оның әсері өте жаңа қауіпті, балаға өте қауіпті. Сол себепті ондай сіздің әдеттеріңіз болатын болса, оның барлығын жүктілік кезде мүлдем алып тастайсыздар. На жерде жазыпты, сәлематсыз ба, жүкті кезде Остехард дәрі ішкен дұрыс па, оны сіздің гинекологыңыз айтады, оны мен айта алмаймын. Әр адамның организмі әртүрлі. Сіздің жағдайыңызды сіздің гинекологыңыздан жақсы ешкім білмейді. Бұл болсын ханым. Айхерб витаминдеріне қалай қарайсыз дейді қыздар. Былай ғой, дәрумен налайықта. Дәруменде айхербта да бар, қарапайым аптекада да бар, да? Екеуінің бағасын салыстыратын болсақ, айхербта әлде қайда қымбат, қарапайым дәріханаларда арзан бағасы да, бірақ дәріханаларда да алған кезде жаңағы нанда нелер бар. Лимон қосылғаны болады, бір нәрсе қосылған, сыр нәрсе қосылған, олардың ішудің қажеті жоқ. Қарапайым ең арзан демеймін енді, составы тек қана Д болуы керек, Д дәрумен. Вот соны алып ішкенде де сізде дәл айхербтағындай нәтиже болады. Өйткені ол мен өзімнің басымнан өткен. Менде білесер осы бір эфирде мен айттым. Қарапайым аптекадан алдым бір дыны, иә, оның ешқандай дәмі де жоқ, та капля, просто капля. Соны іштім. Одан соң маған дәрігер жазып берді, 5000 деген дозасын аласыз деді. 5000-ді аласыз деді, та. Вот соны алдым, іштім. Ішіп-ішіп жүрдім, иә. Сонда менде бір айда 7-ден мен 37-ге ма, 35-ке ма көтердім. Өзімнің дыным мөлшерін көтердім, иә. Яғни норма 50-70, 80 солай болатын болса, мен бір айдың ішінде жартысынан көбіне көтердім. Яғни ол дұрыс пікір емес, айхербта ғана барлығы 100% табиғи, сол жерде ғана ішу керек деген, ол тоже маркетинговый план, қыздар. Айхербты көбірек реклама жасайтын қыздар, нутрициологтар болсын, қарасаңыздар, промокодын жазып қояды өзінің. Міне, мына промокодпен басып аласыздар дейді да, сол дәріні ше. Ол жерде де пайдалы дәрумендер бар, бірақ барлығы да пайдалы деп айтуға болмайды, қыздар. Басқа дәріхананың жаңағы витаминдерін жоққа шығаруға болмайды, өйткені дәріханада тек қана 100% жаңағы барлық зерттеулерден өтеді ол жерде ше, аптекаға түсу үшін, дәріханаға түсу үшін. Сол кезде ғана барлығынан түгелдей өтіп болған соң ғана ол аптекаға түседі. Ал БАДы, которые со стороны әртүрлі компаниялардан келетін, олар ол аптекаға кіре алмайды. Әйтпесе бұрыннан олар сол жерде кіреуші еді. Олар өтпейді, өйткені ол сертификаттарға сәйкес келмейді. Ол сертификаттарды олар ала алмайды, да? Вот сондай жағдайлар болып жатады. Сол үшін шамаңыз келсе, айхербтан алыңыз, пожалуйста. А егер шамаңыз келмесе, онда жалай аптекадан да алып қолдансаңыз болады. Бірақ сізде жаңағы ішкі түйсігіңіз әрдайым позитив ойлау керек. Ой, аптеканың дәрісі ешқандай пайда бермейді, лучше айхерб жақсы, айхерб жақсы деген нәрсе ол дұрыс емес. Кезінде мен осы жүктілік кезінде менде железо сәл аздау болды. Аз емес негізі, темір гемоглобин 120. Соның өзін маған бір эндокринолог, осындай енді блогер тош вроде, соған жаздым, осылай деген едім. Ол маған список жазды, в общем, мынау дефицит деп. Сосын маған бір дәріні ұсынды. Ол дәрінің бағасын сұрасам 20 мың екен. Оказывается, ол өзі сол компанияда жұмыс жасайды екен, да? Енді сол дәріде барлығы бар, в общем, соны ішесіз и все, басқа ешнәрсе ішпейсіз. А ол дәрі біреуі бір айға жетеді. А сіз оны 9 ай ішетін болсаңыз, ойлаңызда қанша ақшаңыз кетеді, просто так. Сол үшін ондай артық қылам деп, өзіміздің асқазаны шектерімізге зиянын тигізіп алмайық, қыздар. Так, сұрақтарыңыз, бір көріп шығайын, егер сұрақ жоқ болса, аяқтайық, я, қыздар. Так, мына жерден сұрақты көрмей тұрмын ба? Мына жерде дарамаринді балаға беруге болады ма дейді. Мен өзім берем. Енді сіз өз таңдауыңыз, да, мен өзім берем. Оны да айтып жатады, кей нутрициологтар келіспей жатады. Дарамариннің құрамында барлық дәрумендер бар. Неге бала бірден жақсы болып кете салмайды деген сияқты ше, барлығы бірден сіңбеуі мүмкін, да?
мен өзім берем, Аллаға шүкір, қызым жақсы қабылдайды, өте жақсы сүйіп ішеді. Сол себепті қолданып көрсеңіздер болады. Ол өз еріктеріңіз. Жүкті кезде НЛ продукциясын қолдануға бола ма? Мысалы, биодрон дейді. Білмеймін, қыздар. Мен өзім қолданбаймын НЛ. Айтып жатырмын ғой, мен жүкті кезінде ешқандай компанияның дәрісін алып қолданған жоқпын, бадыларын да қолданған жоқпын. Жай ғана темірді жазып берді маған профилактика дозасында. Өйткені 120 гемоглобиннің өзі менде жақсы болды. Ферритин менде 20-30 болып тұр, сәл-сәл түсіп тұр. Сол үшін маған осы темірді жазып берді. Одан соң D3-ді іштім. Одан соң жаңағы не? Элевит. Элевит пен Фемибион 2. Неге Элевитті таңдадыңыз дейді маған, Фемибион емес деді да. Екеуін салыстырып көрдім. Бір дәрігерлер Фемибионда железо мен жаңағы кальций. Железо мен кальций Фемибионда екі түрлі дейді да, деңгейі. Сол себепті темір жақсы сіңеді деді. Ал Элевитта екеуінің деңгейі бірдей деді. Сыртын оқып көрсеңіздер болады, енді құрамын. Екеуі бірдей болған кезде, ол екеуі де сыңбай қалуы мүмкін деді. Сол себепті Фемибионды таңдап жатады. Ал маған бірақ Элевит жақсы әсер етіп жатыр, мен соны ішіп жатырмын. Тек қана Элевит тромбасты жазып берді, темірді жазып берді, кальцийді. Кальцийді менде 30 аптасында ма, 20 аптасында ма тоқтат деді. Сол кезде тоқтаттым, болды, одан соң ішкен жоқпын кальцийді. Болды, я қыздар, сұрақтарыңыз жоқ, я барлығы түсінікті деп ойлаймын. Давайте маған қазір мен сақтап ссылкасын сторисқа салам, сол жерге кіріп, міндет түрде астына өздеріңіздің салмақтарыңыз бен бойларыңызды жазып кетіңіздер. Жарайды ма? Сау, саламатта болыңыздар.